Қандала, өздеріңіз көріп отқандай, өлмейді, өлмейді деп шошитын едік. Міне, спокойно өліп жатыр. Өлмейтін өледі әрине. Кейде болады, бір рет дезинфекция жасатады да, осындай өте көбейіп кеткен жағдайда. Ол кезде жүрген жері өледі да, басқалары шығып атады. Ондай кезде 2 рет жасату керек. Сонда екінші обработкадан кейін 100% өледі. Немесе егер дезинфекциядан кейін, мысалға бір рет дезинфекция жасалды, одан кейін көбейіп шығып кетсе, онда есікті тағы да бір суткаға жауып қою керек. Сонда өледі. Кейде бір сутка аз болып қалады. Ол енді өте көбейіп кеткен жағдайда, жаңадан басталып отырса, сол бір сутка жеткілікті болады. Одан кем деген бәрі өтірік. Негізі одан кем болмау керек, бір суткадан кем. Міне көріп жатырсыздар, өліп жатыр. Мынаның бәрі қандала. Үлкейтіп көрсетейін. Өлмейді, ойбай деп шошымаңыздар. Бұл бәле өлмейді, бәрін лақтыру керек дейді. Олай емес, мына қандай, өткенде видеосын жіберген едім сіздерге. Осы күйдіріп тастаған ғой бұны. Жаққан квартиранттар тұрған, ол кісілер кеткеннен кейін барып, бұл мен танысым. Сол кеткеннен кейін барып кіріп көрген квартираның осындай жағдайын. Міне бұл неше күн жабық тұрды бұл квартира. Содан қырылып өліп жатыр. Анау до того мынау личинкалары ағаштың астынан шығып жатыр ғой мынау. Кішкене көріп тұрғандарыңыз прозрачный. Осы қандаланың балалары ғой, әлі қан жемеген де, түрлері осындай, бесцветный бар, күлгін цветі. Бұл адамның терісінде тұрса көрінбейді даналар. Міне, пожалуйста, тағы бір тірісі жүр. Мысалға, бір дезинфекциядан кейін ол жүргені өледі да. Осы алтау, жетеу, кейде көбейіп кететін жағдайлар болады. Сосын енді бір дәрілегенде кетпей қалса, ойдай, бұл кетпейді енді болды деп сонымен бірге өмір сүріп, немесе барлық нәрсені лақтырып құтыламын деудің бәрі өтірік нәрсе. Құтылмайсыз, бір рет жасап кетпеді ма, енді соған тағы да жасайсыз. Сол бір екі штук өлгені болса, болды, оның өзі результат. Көріңізші, мыналарды мен толық өліп жатыр. Қандай көп болған. Ал біз келген кезде мұншалықты көп болған жоқ. Біз қабылдап алған кезде квартираны, көрінбейді да, өйткені бәрі тығылған жерден шығып жатыр. Мынаның бәрін енді квартираны танымастай болып кеткен. Осындай мынаның бәрі қандала толы болған. Мыналардың бәрін өртеген ғой, мына тарақан қандала жүрген жерлерді өртеген. Осы міне тағы да мынау пердені дәрілеген деп пердеден түскені ғой. Мынау перде. Осыдан, осының үстінде тұрғандар осы жерге түсіп өлген. Міне не деген көп болған. Өліп жатыр. Тұтып көрейін міне. Жүгірмейді, көрдіңіздер ма? Қатып қалған. Ал тірі болса жүгіріп кететін еді.